И ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Games KZ. Бүгін біз Dream League 2019 ойнайтын боламыз. Бұл жай ғана Dream League емес, простой Play Market'тегі емес. Бұл взлом Dream League, достар, қараңыздар. Қазір мен мынаған кірем, карьераға. Уже ақшаны көріп тұрған шығарсыздар мына жерден. Күте тұрыңыздар. Міне, мына жерде 16 миллион бірдеңе, бұл азаймайды вообще. Міне, мен қазір составымды көрсетемін, составым жыртып тұр. Міне, состав, мына жерде 100-дік адам, мына жерде Роналду, Криштиану Роналду, мына жерде Месси тұр. Мына жерде Неймар, Де Хея, ең бастысы, мына қараңыздар. Мықты. Көрдіңіздер. Мына жақта енді әлсіз адамдар, мына қараңыз. Әлсіз болғанда мықты ғой. Мына жақта Белл бар екен, 87. Так, Мбаппе бар. Сосын неде отыр? Саны бар сосын. Бірақ оларды не істеген жоқпын. Кіргізген жоқпын, өйткені мына жақта 90, 91-ші, 100-ші, 92-ші уровеньдегі ойыншылар бар. Сондықтан да солай мен Барселона деп істеп қоя салдым. Міне, мынаны қараңыздар, әдемі не. Осымен шыға берейік. Осы формамен. Бәрі қазір ойнаймыз. Музыкасын естілсін да. Міне, достар, шумный болып тұр. Міне, қарсыласымыз. Бастадық. Пас. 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 Удар. Гол! Не деген гол, достар. Гол. Повторын көрейік. Емайдан қарасаңыз. Мә, әдемі кіріпті. О. Ой, не істедім мен? Мә, йо, болмады, болмады. Слишком қатты теуіп жібердім. Бірақ басқанда болатын еді. Слишком, слишком. О. Ұш, ұш, ұш. Ой, ема. Ей, не істедің? Қалай болып кетті өзі? Түсінбей қалдым. Мына тебіліп кетті ау деймін. Давай. О, офсайд, достар, офсайд. Бұл жерде офсайд болып қалды. Қараңыздар. А, жоқ, көрмей қойыңыздар. Так. Қазір. Ойбай, адам, алда адам жоқ екен ғой, мә, ұмытып кеттім. Давай, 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 алда. Ой, мә, жанына өтіп кеткеніне. Алда, фас бер. Ой, фас өтпей қалды. Қане, қане, қане. Ей, жынды қылып жүр ғой мен. Жынды қылып жүр ғой мыналар. Гол. А, жоқ, гол емес. Тө, қалай. Қалай гол емес. Қараңыздар. Әдемі келе жатқан сияқты. А, йо, жанынан өтіп кетті. Дәл. О. Қане? О, жоқ. Өте ерте. Повтор керек емес. 1-0 әсіресе. Әзірге. Әсіресе деп. Мен бұның скоростына үйренбей жатырмын. Мыналар тез қимылдайды. FIFA 2018-ге қарағанда. FIFA 2018-де жай. А 19-да. Қане, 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 Месси, өзің, өзің. Мә, тестік, достар, тестік. Ема. Қалай кетті, қалай кетті, достар. Мына осындай ошибка болып қалады. Мә, тестік қой, қарасаңдаршы. Ема, миллиард, миллиард. О, шығар, о, ұш. Ойбай, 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 ұш, ұш. Алдың, алдың, алдың. А, жоқ, Месси, угловой. Угловой, мә. Месси деп қойып. Ұр. Угловой тағы да. Кішкене қаттырау. Давай, мә, жетпей қалды, достар. Ей, қақа тептің. Ема. Бірінші тайм аяқталды. Ема, достар, көрдіңіздер ме? Айдалаға теуіп отыр. Бірдеңе деп айқайлап жатыр ана жақта. Бірдеңе. Гол, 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 гол. Фантастик гол, Криштиану Роналду. Давай, енді, енді, енді. О. Білдім ғой, ойбай. Ойбай. Айласын асырып кетті. Не дегенмен боттарсыңдар, сендер. Сендер кәдімгі адам емессіңдер. Бұда Wi-Fi-мен ойнауға болады екен, достар. Мен ініммен ойнап көрдім. Ей, неғып тұр? Скоростына үйренбей жатырмын. Ей, не істеп жібердім мен? Ту. Ойбай, қуат екен. Давай, фас. Давай, эй. Ема. Выбросание. Мен немене бәрі самен ауысып жатыр. Мына бәрі ақ қоя бір таңын бері кел. Мен отбордың қандай болатынын көрсетіп жіберейін саған. А? Ойбы, болмайды дейді, кетші. Кетші бар. Сатып алған негізі төреші. О. О. Мә, қақа тептім, ту, достар. Мына ойнай алмай жатырмын, үйрене алмай жатырмын. Давай. Ой, не істеп жатсың, жерде оны. О, енді өзің, өзің, Роналду, Роналду. Роналду, ұят болады, Роналду. Ей, мә, достар, удар дегеннің орнына бұны басып жіберіппін. Байқамай бұны басып жіберіппін. Еба, достар. Ема, ана іште тұрғанда қалай аламады? Қалай алып қоймады менен допты? Ема. Қараңдар. Қалай алып. Әдемі. О. Біраз жынды қыла тұрайын. Оба, деп тұрамыз да пас береміз. Ой. О. Ема, теуіп. Выбросание. Екінші тайм аяқталды. 4-0 есебімен біз жеңдік. Жеңдік бұл ойында. 2-0 есебімен. О, кім? Педро, Петро, Роберт, Робеш, бірдеңе. Петро ғой, короче. Бұл ойында Петро молодец, жақсы ойнады. Ең лучший игрок осы ойында Петро болды. Музыка шындық. Достар, егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға жазыламыз, достар. Йоу, пока-пока, чао.